Өткен жылы Алматыдағы құқық қорғау мекемелеріне тұрғындар тарапынан 25 мың арыз шағым түскен. Әсіресе алматылықтар тәртіп сақшыларының жұмысына мүлдем көңілі толмайтындықтарын айтып, прокуратураға жиі арызданған. Бұл жөнінде қалалық прокуратураның алқа мәжілісінде айтылды. Кәсіпкер Эльмира Турулованың жеке бизнесі бір күнде құлдырады. Әріптесі мен құрбысы ортақ мүлікті банк кепілдігіне өткізіп, қомақты қаржыны қалтаға басқан соң қолы ұсасып қашып кетеді. Алаяқтардың әккі әрекетіне алданған Эльмира дереу полицияға арызданады. Нақтысы медиа аудандық ішкі істер бөліміне. Бөлімде алаяқтық ісі бойынша тергеу басу туралы шешім шығарылады да сол арада ұмытылып кетеді. Содан бері 9 ай өтіпті. Полиция ғимаратына бас сұғу тіпті мүмкін емес. Тергеушіміз Санжар Қанағатов телефонды көтермейді. Сұрағымызға жауап та жоқ. Күні бойы соны күтіп отырамын. Шыдамның да шегі бар ғой. Амал таусылған кәсіпкер прокуратураға арызданады. Нәтижесінде қалалық прокуратура ғимаратында Эльмира сияқты ондаған адам тәртіп сақшыларымен бетпе-бет кездесіп, бар ойларын ашық айтты. Неліктен тергеу басталмайды? Әлде сіздер алаяқтардың мүддесін қорғайсыздар ма? Кәсіпкердің кінәлауынан кейін тергеу ісіне жауапты тәртіп сақшыларының ауыздарына құм құйылғандай қарсы уәж айта алмады. Осындай оқиға көп. Жыл сайын тергеушілер атына арыздану жағдайы артып келеді. Сондықтан еркінсіп кеткен полиция қызметінің жұмысын қатаң қадағалау үшін прокуратура тәртіпті күшейтті. Қазіргі кезде аудан прокурорлары өздерінің бастамасымен кезекші прокурорлар кабинеттерін ұйымдастырып, азаматтарды басқа органдарға іздеп салып, арызын іздемеу үшін сол органдардың ішінде қабылдап, сол жерде арыздарын тыңғылықты шешуге шаралар қолданып жатыр. Бұған қоса полиция ғимаратында арнайы кабинеттер ашылады. Бөлмелерде тергеу амалдарының қалай жүріп жатқанын қадағалауға болады. Барлығы бейнетаспаға жазылып, қылмыстық іске қосылады. Енді осындай арнайы бөлмелер мемлекеттік кіріс департаменті мен сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет ғимаратында да ашылады. Алмас Садуақас, Алмаурозбаева, Мәдима Бетбаев, Хабар 24, Алматы.